Тоқаев Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2025-2027 жылдарға арналған кепілдендірілген трансферт туралы заңына қол қойды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Құжат бюджет кодексінің ережелері негізінде әзірленген. Заң жобасында мұнайдың бағасы келер жылы бареліне 42,3 ақш доллары, 26-27 жылдары 41,39,4 ақш доллары деңгейінде белгіленген. Осыны ескере отырып, ұлттық қордан кепілдендірілген трансферттің мөлшері алдағы 3 жылға жыл сайын 2 триллион теңге көлемінде айқындалды. Келер жылы жоғары оқу орындары студенттерінің шәкіртақысы екесеге дейін көбейеді. Докторанттар үшін 1,375 есе өседі. Бұл туралы үкімет биылғы жылға берген есебінде жариялады. 2025 жылы елімізде шетелдік 12 оқу орын ашылуы мүмкін. Бүгінде Ұлыбритания, Германия, АҚШ, Франция және Оңтүстік Кореяның университеттерімен 23 келісім жасалған. Бұл осы жылы ұйымдастырылған форум нәтижесінде қол жеткізілген жетістік көрінеді. Оған 67 шетелдік білім ордасынан 120 өкіл қатысыпты. Мұндай әріптестік құру Қазақстанға жаһандық білім беру кеңістігіне кіруге мүмкіндік ашқан. Еліміздегі бүлдіршіндердің 92,5% мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Мұндай мәлімет үкіметтің 2024 жылға атқарылған әлеуметтік қолдау шараларына қатысты есебінде айтылды. Республика бойынша қазір 11,6 мың балабақша жұмыс істейді. Оларда 988 мыңнан астам сәби тәрбиеленуде. Тек жыл басынан бері 62,3 мың орындық 547 жаңа балабақша ашылған. Ата-аналарға бала күтімі бойынша консультациялық көмекке қол жеткізуге мүмкіндік беретін 5-ке дейін үлгер мобильді қосымшасы іске қосылды. Сондай-ақ, мектеп жасына дейінгі балаларды дамытудың жеке картасы цифрлық форматқа аударылды. Ол ұлттық білім беру дерекқорымен біріктірілген. Бұл мектептерге ақпарат беруге мүмкіндік береді. Билік мектепке дейінгі тәрбие мен оқытуға мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастырудың жаңа тетігін әзірледі. Қыркүйек айынан бастап ол Шымкент, Тараз және Түркістанда сынақтан өтуде. Пилоттық жоба мемлекеттік қызметтер көрсетудің ашықтығы мен мектепке дейінгі ұйымдарды қаржыландыру үдерісі үшін қажет. Елде нұрланған 1 триллион теңгені ерікті түрде қайтарып беруге 50-ден астам келісім жасалды. Бас прокуратура жанындағы активтерді қайтару комитеті олигархтармен осындай келісімге келген. Бұл туралы Казинформ агенттігіне сұхбат берген комитет төрағасы Нұрдәулет Сүйіндіков айтты. Қазір бағалану, тәуелсіз сараптама сынды процестер жүргізіліп жатқан көрінеді. Бүгінге дейін арнаулы мемлекеттік қорға шамамен 188 миллиард теңге қайтарылған. Ал басқарушы компанияға 87 миллиард теңгенің активі табысталыпты. Егер субъект ниет танытып, бізге келісім процедурасын жүргізу және ерік түрде қайтару, немесе активтер мен мүліктерді беру туралы өтініш білдірсе, біз тиісті жұмыс істейміз. Біз жұмыс істеп жатқан заңға ілігетін субъектілердің басым бөлігі осы жолмен жүрді. Екінші жолы бар, ол мәжбүрлеп қайтару. Комитет сараптамалық тексеру жұмысын жүргізген кезде заңдылықты негізді түрде күдік тудыратын актив анықталатын болса, онда біз сотқа түсініксіз байлыққа байланысты шағым түсіреміз. Семейлік тұрғын шұрық тесік жолдан көлігі бүлінген үшін жауаптыларды сотқа беріп жеңіп шықты. Нақтыласақ, тұрғын машинасының астын 9 сантиметрлік шұңқырға соғып алыпты. Кейін жолды күтіп ұстамаған қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің үстінен арызданған. Сот жүргізушінің уәжін қанағаттандырып әкімдікті 593 960 теңге өтемақы төлеуге, сондай-ақ сот шығындарын жабуға міндеттеді. Өскеменде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының бұрынғы басшысы 9 ай бойы сыйақыға көлік басқару куәлігін алып беріп отырған. Оның қылмысын қаржы мониторинг агенттігі анықтады. Нақтыласақ, басшы ақпан мен қазан айлар аралығында жол қозғалыс ережесінен емтихан тапсыратын азаматтарға өзінің ставкасын айтып, оңай ақша иемденген. Осылайша ол 32 миллион теңге пайда тауыпты. Заңсыз табысына қала орталығынан 2 бөлмелі пәтер алып, оны жасыру үшін анасының атына рәсімдеген. Онымен қоймай, тергеу кезінде құқық қорғау органдары тәркілемеу үшін сатып алу шартын жазасып, сатып жібермек болыпты. Сот үкімімен күдікті кінәлі деп танылып, оған қылмыстық жолмен алынған Өскемен қаласындағы 19,5 миллион теңге тұратын 2 бөлмелі пәтерді мемлекет кірісіне тәркілеумен 3 жыл мерзімге бас бостандығын шектеу түріндегі жаза тағайындалды. Алдағы 5 жылда энергетикалық және коммуналдық инфрақұрылымды жаңғыртуға 10 триллион теңге жұмсалады. Премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев Тоқаевқа ұлттық жобаны әзірлеу барысы туралы ақпарат берді. Мұнда 6000 мегаватттан аса электр қуаты генерациясын іске қосу мен жаңғырту жұмыстарын жүргізу қарастырылған. Үкімет ол үшін займ алғалы отыр. Одан өзге бір бөлігін ішінара республикалық бюджеттен алмақша. Президент жобаны жыл соңына дейін бекітуге тапсырма берді.
2025 жылы әлемдік нарықтағы мұнай бағасы төмендеуі мүмкін. Банк оф Америка сарапшылары мұның себебін қаралтынды шектен тыс өндірумен түсіндірді. Мамандар келер жылы мұнай құны бареліне 65 долларға дейін арзандайды деп болжады. Оған әлем елдерінің баламалы энергия көзіне жаппай көшуде ықпал ететін көрінеді. Банк сарапшылары қаралтын өндірісі Бразилия, Гайана, Канада және Аргентина сияқты бірқатар мемлекетте ұлғаятынын айтады. Сәйкесінше нарықтағы ұсыныс сұраныстан бірнеше есеге асып түспек. Қазірдің өзінде қаралтынды тұтынушылар көлемі біршама азайған. Әсіресе ең ірі импорттаушы ретінде танылған Қытай билігі сұранысты баяулатқан. Бұған тұрғын үй нарығындағы тұрақсыздық пен электромобиль өндірісінің ұлғаюы себеп болып отыр. Чехияға дружба құбыр арқылы жеткізілетін мұнай тоқтап қалды. Бұл туралы өндіріс және сауда министрі Лукаш Лчек өзінің X әлеуметтік желісінде жазды. Алайда құбырдың істен шығуына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Жағдай оңалғанша ел үкіметі мемлекеттік резервтен 330 мың тонна мұнай алуды жоспарлаған. Айта кетейік, достық құбыр арқылы қазақстандық қаралтынды тасымалдайтын негізгі желілердің бірі. Бұған дейін оның Германияға тартылған бір бөлігінде ақау шығып, мұнайдың сыртқа төгілгені жайлы ақпарат тараған. Оқиға 1 желтоқсан күні Польшаның Пнева қаласының маңында болған. Қазір мұнай жеткізу екінші желі бойынша жүзеге асырылып жатыр. Франция үкіметі отставкаға кетуі мүмкін. Парламент министрлер кабинетіне сенімсіздік вотумын жариялады. Нақты шешімге 289 дауыс қажет болған. Ұлттық жиналыстың 331 депутаты үкіметке қарсы дауыс берді. Енді премьер-министр Мишель Барние командасы орнын босатуы тиіс. Соңғы рет Францияда сенімсіздік вотумымен 1962 жылы Жорж Помпиду үкіметі құлаған. Араға 62 жыл салып жағымсыз жағдай қайта-қайталанып отыр. Бұдан бөлек Барние ең қысқа уақыт басқарған үкімет басшысы ретінде де тарихқа енбек. Ол премьер ретінде небәрі 90 күн қызмет етті. Германия канцлері Олаф Шольц Украинаға әскер жіберуге қарсы. Бұған дейін мұндай бастаманы сыртқы істер министрі Аннелена Бербак көтерген болатын. Ведомство басшысы Брюссельдегі НАТО отырысының алдында бейбіт келісім аясында ғана Украинаға неміс сарбаздарын жөнелтуге даяр екенін мәлімдеген. Нақтыласақ, ол демилитаризацияланған аймаққа бітімгершілік күштерін орналастыруды ұсынған. Алайда Шольц бұл шешімнен түбегейлі бас тартты. Германия канцлері Ресей Украина арасындағы шиеленіс жақын арада шешілетініне күмән келтіреді. Ауғанстанда әйелдерге салынған шектеулер шектен шығып барады. Бұдан былай оларға медициналық білім алуға рұқсат берілмейді. Ел аумағында бірден 5 білім ошағы өз есігін жапқан. Сәрсенбіден бастап акушерлер мен медбикелерді даярлау дәрістері де тоқтатылған. Еуроодақ билікке келген тәліптердің бұл шешімін айыптады. Ұйым мүшелері радикалды қозғалыстың адам құқықтарын ашық бұзып отырғанын айтады. Сондай-ақ ел аумағында гуманитарлық дағдарыстың өршітіп, жергілікті халықты мүшкіл халге жеткізгенін мәлімдеді. Еуроодақ Талибанды мұндай саясаттан бас тартуға шақырады. Темекіден төсем тас, күкірттен бетон. Халил Досмұхамедов атындағы Атырау университетінің студенттері инновациялық жоба ұсынды. Білім алушылар «Таза Қазақстан» акциясы аясында 3 бірдей өнім ойлап тапқан. Соның ішінде қоршаған ортаға зияны көп әрі онкологиялық аурудың өршуіне әкелетін темекі қалдығына жайықтың топырағы мен шыны қосып құрылыс материалын шығарды. Ал мұнайлы өңірде аста төк күкірт қалдығынан бетон жасаған. Студенттер оның беріктігін тексеріп, қолдау көрсетемін дейтіндер болса, жобаны бизнеске де айналдыруды көздейді. Темекі қалдықтары қайта өңделмейтін, ешкімге қажетсіз, керісінше зиянын тигізетін қалдық болғандықтан біз оны кәдеге жаратуды шештік. Кірпішке қосу арқылы ол жылу өткізгіштікті арттыратын болғандықтан именно осы темекі қалдықтарын алуды шештік. Қазірдің өзінде университетте осындай жобаны кәсіпке айналдырғандар бар. 4-ші курс студенттері эпоксидті шайырдан бұйымдар жасап сатады. Білім ордасының басшылығы жобаға 600 000 теңге бөліп жастардың идеясын қолдады.